енді осы және өзге ақпараттар алдағы минутта толығырақ мемлекет басшысы қауіпсіздік кеңесінің кезекті отырысын өткізді жиында еліміздің қорғаныс қабілетін нығайту шараларын жүзеге асыру мәселелері талқыланды әрі мемлекеттің әскери әлеуетін арттыруға байланысты яғни заманауи қарумен әскери техникамен соның ішінде отанды қорғаныс кешені кәсіп орындары шығарған өнімдермен жарақтандыру бойынша тиісті шешімдер қабылданды